Қайырлы күн, құрметті сарапшылар. Мен бүгін сіздерге қазақ тіл пәнінен жеке тұлғаға бағытталған адами құндылықтар тақырыбындағы элективті курсымды ұсынғым келеді. Менің элективті курсым орыс тілді оқушыларға, яғни 8-9 сыныптың екінші тіл ретінде оқытуға арналған. Бұл курстың мақсаты қазақ тіл пәнін екінші тіл ретінде психология, педагогика, тәрбие жұмыстарымен байланыстыра отырып оқыту. Ал жалпы ерекшелігі қазақ тілінің оқыту дағдыларын, яғни оқылым, тыңдалым, айтылым, жазылым және тілдік дағдыларын балаларға үйретумен бірге заманауи этика, эстетика, өмір сүру дағдыларын, өмір қауіпсіздігін, толеранттылық, сонымен бірге ұлттық адамгершілік, адами құндылықтарды бойына сіңіру болып табылады. Жалпы курс аптасына 1 сағат, 34 апта оқытылады. Оқушыларды бұл курстың жалпы ең бірінші жолға қойған мақсаты оқушыларды кезілген ортада өзін еркін ұстау, қарым-қатынасқа еркін түсе білу, өзінің қатарластарымен қалай сөйлесу керек, өз ойын еркін жеткізу және әдебиет мәтін арқылы адами құндылықтарын дамыту, қалыптастыру мақсатында нақты тақырыптар беріліп отыр. Мысалы, 1-90-да оқушылар отанды, отбасын, үлкенді, тілді құрметтеуді үйренсе, ал 2-90-да гаджет, смартфонның пайдасы мен зияны, кітап оқу, кинотеатр мәдениетін, мәдени театр, мәдени орындарға бару, жауапкершілік, тайм-менеджмент сияқты тақырыптарымен танысады. Ал 3-90-да нағыз жеткіншектерге қажет жүріс-тұрыс мәдениеті, қонаққа барғанда қалай өзің ұстау керексің, көшеде қалай жүру керек, кім-кім қай жағында жүру керек, жолды қай кезде кесіп өтуге болады, қай кезде кесіп өтуге болмайды деген сияқты. Және дұрыс киіну, дұрыс тамақтану әдептерімен танысады. Ал 4-90-да балалар өмір қауіпсіздігі, сонымен қатар адаптация, туысқандық, жолдастық, әріптестік қарым-қатынас қалай болу керек, өздерін қалай ұстау керек. Сонымен қатар мынау қазіргі таңда адамдардың қоршаған ортаға, үй жануарларына деген, табиғатқа деген жасап жатқан қастандықтары, зияндықтары туралы айтылып, сол жөнінде талданады. Жалпы бұл идея қайдан келді? Бұл элективті курстың алған себебім 1972 жылы жолдасыма Дорохтың «Это стоит запомнить» деген кітабын сыйлаған екен. 4-ші класстың кезінде сол кездегі әрбір адамның кішкентай ғана жас баланың қоғамға дайындайды, Дорохтың кітабында. Мысалға, жалпы этикет бойынша көшеде жүргенде әйел адам ер адамның қай жағында жүру керек, сіз білесіз бе? Иә, ер адамның оң жағында жүру керек. Себебі бұдан 200-300 жыл бұрын ер азаматтар жиі болатын соғыстың зардабынан тек қарумен асынып жүрген. Оны жылдам алу үшін қаруларын сол жағына қоятын болған. Өйткені, ал қасында жүретін адамдар ол әйел адам болсын, ер адам болсын оң жағында болған. Әрине, бұл этикеттің себебі қозғалыс оң жақты болғандықтан сирегінде келе жатқан адам абайсызда қағып кетпеу үшін қалыптасқан қазіргі бүгінгі таңда. Бұл тәртіп әскерилерге қатысы жоқ. Өйткені олар бір-бірімен оң қолын көтеріп сәлемдеседі. Назарларыңызға рахмет.